Күнделікті дүкенге барып, керек жарағымызды алып, кассаға ақшамызды төлейміз де кете барамыз. Ал чек алуды құнттамаймыз. Кейбір дүкеншілер тіпті ұсынбайды. Сенің таңдауың республикалық қозғалысының бастамасымен тұтынушы кассалық чек талап ет акциясы жалғасады. Шара аясында жасы да, жасамысы да салық бойынша сауаттылығын арттырады. Сау болыңыз. Тұтынушы кассалық чек талап ет акциясы 2010 жылдан бастап жүзеге асырылып келе жатыр. Акция тұтынушының құқығын ғана қорғап қоймай, сонымен қатар салықтың дер кезінде төленуіне сеп болады. 4 жылдың ішінде кәсіпкерлердің салық түсімі 28%-ға өсті дейді мамандар. Акция еліміздің 16 өңіріндегі барлық сауда орындарын қамтыған. Тек соңғы 1 жылда республика бойынша 2 миллионға жуық кассалық аппарат орнатылған. Алдағы уақытта оның саны өсетін болады. Чек қажет, себебі егер тауардың мерзімі өтетін болса, немесе бір қателікте болса, оны қайтарып алуға болады. Бар магазинде беріледі, чек керек маған. Чектің қажеті жоқ. Неге десеңіз, ол оны аласыз да сіз орнына апарып тастамайсыз ғой. Оны апарса да ақтырып жібересіз. Жалпы қазір кассалық аппараттар еліміздегі сауда орындарының 80%-ында орнатылған. Чек беретін аппараттар болмаған жағдайда кәсіпкерлер жауапқа тартылатын болады. Енді бұл акцияның жұмысы күшейе түседі дейді мамандар. 2013 жылдың 1 қаңтарынан бастап кез келген кәсіпкер кассалық терминал орнатуға міндетті. Ал егер ондай болмаған жағдайда кәсіпкерлер ауызша ескерту алып, әкімшілік кодекстің 215 бабына сәйкес айыппұл төлейді. Акция ең алдымен көлеңкелі экономика көлемін қысқартуға, кәсіпкерлердің арасында белсенділікті ұлғайту, сондай ақ тауар мен қызметтің сапасын арттыруға бағытталған. Еліміздегі барлық сауда орындарынан тұтынушының чек талап етуге құқығы бар. Индира Бегайдар, Забир Бубайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы.